Сәбида Әбдиевна Гродикова орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімімін. Назарларыңызға 10 сыныптың қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен жастардың денсаулығы қоғам байлығы бөлімінен дұрыс тамақтанудың пайдасы тақырыбындағы сабағымды ұсынамын. Оқушылар сабаққа кіргенде тақырыпқа байланысты суреттер таңдау арқылы топқа бөлініп отырды. Суретте берілген мақал мәтелдерді оқып, сабақ тақырыбын болжады. Қалай ойлайсыздар, бүгін біз қандай тақырыпта сөз қозғаймыз сабақта? Денсаулық туралы, дұрыс тамақтану. Сіздің ойларыңыз балалар айтыңыздаршы, суретте кімді көріп отырсыздар? Керемет. Мағжан Жұмабаев кім балалар? Ақын, жазушы, ұлы педагог. Ал Алина, сіз Мағжан Жұмабаев туралы не айта аласыз? Мағжан Жұмабаев Бекенұлы 1893 жылы 25 маусымда Қазақстан солтүстік облысында қазіргі Мағжан Жұмабаев ауылында Сасықкөл жағасында дүниеге келген. Рахмет. Зарета, рұқсатыңызға ма? Бастаған 1909 жылы шыққан Абай өлеңдерін оқып, атақты ақын, сөзі алтын хақым Абайға деген өлең жазды. 1910 және 1910 жылда Уфа қаласындағы Ғалия медреседе оқып шықты. Керемет, рахмет, өте жақсы балалар. Балалар, бүгінгі мен сізге Сабақты Мағжан Жұмабаевтың тәрбие туралы жазылған сөзімен бастадым. Оқушылар Мағжан Жұмабаев туралы қысқаша мәлімет айтып, және эпиграфтың мағынасына өз ой-пікірлерін білдірді. Тәрбиенің төрт түрі дейді. Дене тәрбиесі, ақыл тәрбиесі, сұлулық тәрбиесі, һәм құлық тәрбиесі бар екен. Егер осы дейді, адам баласына осы төрт тәрбие берілсе, онда адамның тәрбиесі көруге дегеніміз. Енді кім маған айтады? Сіздер дене тәрбиесі дегенді қалай түсінесіз? Халықты нығайту, жұмыс қабілетін арттыру, Керемет, өте жақсы. Ақыл тәрбиесі, қабілетін дамыту, қабілетті дамыту тағы, ақыл ой санасы, ақыл ой санасы жарайды. Сұлулық тәрбиесі, Білімді өзге адамдарға көмек беру. ол құлық тәрбиесіне жатады. Жарайды. Ал енді сұлу тәрбиесі, Оқу бағдарламасына сәйкес оқыту мақсаттары: мәтін мазмұнындағы деректі ақпаратты толық анықтап, негізгі ойға өз көзқарасын білдіру және оны бағалау. Сабақтың мақсаты: мәтін мазмұнындағы деректі ақпаратты толық анықтайды, негізгі ойға өз көзқарасын білдіріп бағалайды. Оқыту мақсатында оқу, өз көзқарастарын білдіріп бағалауға арналған тапсырмалар басым болғандықтан, келесі белсенді әдіс-тәсілдер мен онлайн платформалар таңдалды. Мәтінмен жұмыс барысында Jigsaw әдісі, жеке жұмыста Learning Apps платформада сәйкестендіру әдісі, тақырыпты бекіту барысында ClassTime платформада ашық және жабық сұрақтар тәсілін қолдандым. Learning Apps платформада берілген тапсырма өте тиімді қолданылды. Оқушылар суреттер арқылы тағамдардың зиянды, зиянсыз, күмәнді топтарына ажыратты. және соңғы зиянсыз. Ол зиянсыз. Енді бастағасыңыз. Дұрыс болды ма балалар? Learning Apps платформасында орындаған тапсырманы бағалайды. Суретті дұрыс тауып, зиянды, зиянсыз тағамдарды дұрыс топтастырыңыздар. Джессика толық жауап берген үшін 2 балл, Алина толық жауап берген үшін 2 балл. Кім соңында көп қол жинаса, сонша балл қоямын. Осы дұрыс тамақтанудың пайдасы тақырыбында Jigsaw әдісімен мәтінді талқылаймыз. Сұрақшысы болады. Топ сұрақшысы алдында мынандай бағалау парағы тұрады. Бұл жерде балалар топ сұрақшысы неге белгіленеді? Себебі қазір сіздер өз постуларыңызды мәтін бойынша толтырасыздар ғой. Топтық жұмыс Jigsaw әдісі бойынша сіздерге дұрыс тамақтану, бірінші топ дұрыс тамақтанудың пайдасы, судың пайдасы және ас мәзірі. Жігерлі топ дұрыс мәзір әзірлеу мәтіні.
керек екенін қорғайсыздар. Дискриптор тамақтанудың дұрыс жолын анықтайсыздар. Адам ағзасына судың пайдасы туралы өз көзқарасын білдіресіздер және сурет бойынша әзір-мәзірді қорғайсыздар. Дискрипторларға сүйене отырып балалар, сіздер бір-біріңді бағалайсыздар. Дұрыс тамақтану пайдасы тақырыбындағы мәтіннің 3 бөлігін 3 топқа берілді. Топта Джигсу әдісімен мәтін бөліктерін меңгергеннен кейін топтық талқылау іске асырылды. Оқушылардың топтық талқылауында дұрыс тамақтанудың жолын түсінуі жүзеге асты. Топ мүшелері бір-біріне сұрақтар қойып және өз ойларын дәлелдеді. Оқушылардың осы тақырыбындағы тілдік қарым-қатынасы жүзеге асты. Барынсыз айтқандай, сыныпта тіл қаншалықты қолданылса, оқушылардың оқуына соншалық әсер ететіндігін айтқан болатын. Ет тағамдары, Оқушылар топта бірігіп мәтін мазмұнын сурет пен сөз тіркесі арқылы постерге түсіріп, топ басшыларына өз постерлерін басқа топтарға қорғады. Топ ішіндегі топ сарапшылар қорғалған постерлерге баға берді. Тазартады. Су жылы болу керек. Ширақтықты сезінесіңдер. Ең бірінші аз бір стакан су ішу керек. рахмет. Біздің тақырыбымыз дұрыс тамақтану пайдасы. Адам затынан дұрыс тамақтану өте маңызды. Керемет. Бағаладыңыз ба? Иә, жарайды, рахмет. Жігерлі тобының мүшесіне баға беріңіз. Залиха постты қалай қорғады? Ол ұшпай Жинады. жинады. Мәтіннің мазмұны толық ашылды. Суреттер дұрыс қолданылған. Ойды толық жеткізді. Мәтіндің мағынасын толық ашылды. 3 балл. Мазмұнын толық ашты. Суреттер дұрыс қолданылған және де ойды толық жеткізді. Керемет қылды. Оқисыздар. Жұптық жұмыс барысында оқушыларға сабақтың тақырыбына байланысты кішігірім мәтін таратылды. Жұпта өнімдердің пайдасын мен қолданылуын талқылады. Салық жеті құрамында антифор дәрумек Шұбаттың сүтін адамға ағзасының пайдасы өте зор. Біз осында күнделікті өмірде пайдаланамыз. Біздер пайдасы бұл адамға Организміне қажетті витаминдер мол. Мысалы, картоп, крахмалға, ал асқарға. Кішігірім рефлексия сіздермен өткізейік. Сабақ барысында тақырып бойынша рефлексия жүргіздім. Дәм, түс, иіс тәсілі. Барлық өнімнің дәмі, иісі болады. Біз иіс арқылы өнімінің балғын екенін немесе оны тануын анықтай аламыз. Оқушылардың көзін байлап, қорапшадағы өнімдер жиынтығын ұсындым. Оқушылар таңдаған өнімді анықтады. Жарайды. Кәмпит. Енді көздеріңізді ашсаңыздар. Дұрыс таптыңыздар ма? Өте керемет. Отырыңыздар онда. Сабағымызды қорытындылайық. Сабақты бекіту барысында Класстайм платформасында ашық және жабық сұрақтар құрастырылған. Балалар Класстайм платформасына кодпен және QR-кодпен қосылып, тақтада оқушылардың аты жөні сұрақтар саны шықты. Оқушылар телефон арқылы сұрақтарға жауап беру барысында өз жауаптарының дұрыс немесе бұрыс екенін тақтадан көрді. Қабылдаймыз жауап. Ал балалар, бүгін сабаққа өте белсене қатысты. Сабақта қолданылған әдіс тәсілдер мен онлайн платформалар оқушылардың оқу сауаттылығын арттырып, сабақ тақырыбын түсініп, өз ойларын толық жеткізді. Өз көзқарастарын білдіріп, бағалауға дағдыландырды. Оқушылардың рухани дене тәрбиесі, ұлттық мәдениеттің ерекшеліктерінің қызығушылығын оятты. Топта бір-біріне бірлесіп жұмыс жасау мен ынтымақтастық құндылықтары дамытты. Оқушылар сабақта тақырыпқа байланысты алған білімдерін практика жүзінде іске асырып, ауылдың дәмханасында келушілерге дұрыс тамақтанудың пайдасы туралы өз ойларын ортаға салды. артықшылықтарды көкөністерді тұтынуға арттыруға көмектеседі. Өздерді жегенді жақсы көремін, себебі олар маған күш-қуат береді. Қазіргі заманда біздің заман көбінесе фастфуд жейтін бұл біздің денсаулығымызға зиянды келтіреді. мүмкін. Сондықтан денсаулығыңызды ойлайтын болсаңыз, ит тағамдарын жеуге тырысыңыз. Бүгінгі күні барлық елдер жоғары сапалы білім жүйесімен жұмыс істеуде. Өйткені қазіргі заманда елдің бәсекеге қабілеттілігі оның азаматтарының парасаттылығымен анықталды. Оқушыларды заманауи әдіс тәсілдермен оқытып, ой өрісі кең саналы, еркін азамат етіп тәрбиелеу қажеттілігі де осы себептен туындап отыр.